Алдағы 3 жылда цифрлық тенге ел аумағында толық енгізіледі. Яғни 2025 жылдың аяғына дейін барлық қаржы нарығы қамтылмақ. Ал қазір жобаның бірінші кезеңі қорытындыланды. Елдегі 4 банк пен Қазпошта цифрлық ақшаны айналымға енгізді. Артықшылығы цифрлық тенге интернет жоқ жерлерде де қол жетімді. Яғни кез келген жерде офлайн режимде төлем жасай аласыз. Тағы бір ерекшелігі бағдарлау мүмкіндігі енгізілген. Мәселен, ата-ананың бақылау қызметі бар. Яғни баласы ақшаны алкоголь немесе темекке жұмсап жатса, бірден анықтай алады. Цифрлық тенге ұлттық валютаның үшінші қосымша формасы, қолма-қол ақша сияқты, ол да имитеттеледі. Алғашқы өнімдерді қазақстандықтар көп ұзамай пайдалана алады. Бұл жерде ешқандай да шектеу, қандай да бір қадағалау функциясы болмайды. Бұл жерде әрбір клиент жеке өзі құқылы, оған қандай да бір өзінің қаржылық қажеттіліктерін толық қамтамасыз ету үшін ақшаның қандай формасымен және қалай жүзеге асыруына тең құқылы дәрежеде белгілі дербестік беріледі.